Саламатсызбы, құрметті оқушы, бүгін сенімен қаныққан және қанықпаған бу, ауаның ылғалдылығы, фазалық диаграммалар, үштік нүкте, заттың кризистік күйі тақырыбында есептерді талқылайтын боламыз. Біріншісі былай дейді. Таудың етегіндегі Т1 және таудың басындағы Т2 ашық ыдыста тұрған судың қайнау температураларын салыстырыңыздар. Оны бәріміз білеміз, таудың етегінде судың қайнау температурасы жоғарырақ, сондықтан мен анонсасын белгілеймін. Ол күнделікті өмірде де кездесіп жатыр, немесе сіздерге 7-ші кластан бері осы сұрақты қойып келатыр. Шайник таудың етегінде тез ғанай ма, жоқ әлде таудың басында тез ғанай ма деп, оған жауапты біз қысыммен де келтіре берсек болады. Таудың етегінде қысым жоғары таудың басына қарағанда. Екінші, температура 60 градус, парциал қысымы 14 килопаскаль ауа буының абсолют ылғалдылығын анықта дейді. Бұл жерде біз Менделеев клапирінің теңдеуін жазу керек боламыз. П, В тең болады. М бөлінген молярлық масса, R көбейтілген Т. Енді мен мынандай бір манипуляция қолданайын. П тең болады М бөлінген В дейін, мына жерге молярлық масса, R көбейтілген Т. Енді қараңыздар, мына М бөлінген В бізде тығыздықты береді. Бұл парциал қысымның тығыздығы, немесе оның ылғалдылығы деп айтсақ та болады. Осы жерден ρ-ны анықтайтын болса, ол бізде П көбейтілген М бөлінген R көбейтілген Т формуласымен анықталады. П бізде 14 килопаскаль, 14 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Мольдік масса бізде 18 10-ның минус 3 дәрежесі екен. 18 10-ның минус 3 дәрежесі бөлінген R 8.31, температура 60 градус. Бұны мен қазір кельвин айналдырам. 273 плюс 60. Қазір көрек, 273 плюс 60 градус. Ол бізде 333-ке дейін болайтын. 333-ке. Мұнда 10-ның минус 3 дәрежелерімен 10-ның плюс 3 дәрежесі қысқарады. Енді сандарды бөліп қосу көбейту амалдарын қолданамыз. 14 көбейтеміз 18-ге. Ол болады 225-ге екен. Бөлеміз 8.131-ге. Бөлеміз 333-ге. Бізде жауабымыз 0.091 деген мәнге тең болады. Немесе 9.1 10-ның минус 2 дәрежесі деген жауапты таңдаймыз. Келесі, ауаның ылғалдылығын өлшейтін құрал ол психрометр деп аталады. Анысасын белгілеп қояйық. Келесі, төртіншісі. Қаныққан будың температурасы жоғарылаған сайын, оның қысымы да артады. Себебі бізде Менделеев клапирінің теңдеуі бойынша PV тең болады ню R дельта Т. Температура артты, температура мен қысым бір-біріне тура тәуелділік, демек бізде қысым да артады. 4А. Қаныққан будың температурасы жоғарылаған сайын, оның тығыздығы да артады. Себебі Менделеев клапирінің теңдеуі бойынша PV тең болады MR дельта Т. Осы жерден P тең болады M бөлінген V MR дельта Т-ны алатын болсақ, мына M бөлінген V-ны біз тығыздық деп алдық. Осы жерден тығыздықты қарайтын болсаңыздар, P тең болады ρR дельта Т теңдеуін аламыз. Яғни ρ өсетін болса, бізде дельта Т да келтірді өсетін болса, бізде тығыздығы да өседі екен, артады. Алтыншы, салыстырмалы ылғалдылықты анықтайтын формуланы көрсетіңіз. Ол бізде бірінші формула, яғни P бөлінген P қаныққан формуласымен анықталады. Жетінші, ауаның температурасы 20 градус, ауадағы су буының қысымы 1100 килопаскаль. Ал осы температурада қаныққан бу қысымы 2330 килопаскаль болғандағы ауаның салыстырмалы ылғалдылығы. Мына формуланы қарайық, P бөлінген P қаныққан. Осы формула қоямыз. P фи тең болады. P су буының қысымы 1160 бөлінген қаныққан су буы қысымы 2330. Тең болады. 1160 бөлінген 2330. Болады 0.149 дады 7-сі бар. Немесе жуықмамен ол бізде 50% деген жауапқа сәйкес. Әрине, 100% көбейту керек. Сегізінші, егер газ молекуларының шоғырын 3 есе арттырып, ал орташа квадраттық жылдамдығын 3 есе кемітсе, онда газдың қысымы қандай болады? P тең болады 3/1 m0n v квадрат деген форманы алайық. Енді қараңыздар, молекуларының шоғырын, яғни концентрациясын 3 есе арттырып, яғни n көбейтілген мына жерге 3 деп жазамыз. Басын жаза сайын, P тең болады 3/1 m0 3n, және де v квадратты біз 3 есе кемітеміз. V бөлінген 3-тің квадраты. Сол кезде бізде не шығады?
1 бөлінген 3, m 0, мұнда 3 n болады, мұнда v квадрат бөлінген 9 болады. 9 бен 3 қысқараты біз бөлімінде 3 талым. Сөгізде нені байқаймыз? 3 есе кемегенін байқай алады екеміз. 9-ші, егер абсолютті ылғалдылық өзгерісіз қалатын болса, ауа температурасын төмендеумен психрометрде құрғақ және ылғалды термометрлердің көрсеткіштері арасындағы айырмашылық қалай өзгереді? Егер де ауа температурасы төмендейтін болса, онда құрғақ және ылғалды термометрлердің көрсеткіштері арасындағы айырмашылық, онда ол жоғарылайды. 9-сы жауабы. 10-ші, графиктердің қайсысы қанықпаған бу үшін қысымның температураға тәуелділігін көрсетеді? Ол бізде идеал газ бөлетінде аламыз да, А нұсқасын белгілесе аламыз. Бұның таға тәуелділігі тура пропорционал түрінде. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңдар.